Everybody, you want to reach it? Yeah. That's it. Demek, barchaga salom, sizlar Texnobaza kanalidasiz. O'tgan safargidek, mana bu mikrofonimizda obzor qilgan edik. Bu safar esa gamerlarga mos to'rttasi birda, ya'ni Game Combo firmasiga tegishli клавиатура, наушник, мишка или поставка, ya'ni мишканың гиламчасы дейлік. Хулас, бұның ахамияты, хамасы RGB. Хаттоки гиламчасы ям йонар. Бітті шу RGB, RGB, бітті шу RGB. Шу йонмады, да, шу ям йондырыш керей, да. Демек, төлік абзорны. Bu albatta hazır. Hozir demak sizlar bilan birgalikda obzor qilamiz. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Ayni jinobata diqqat ochamiz. Xullas. Ancha ochganimizdan keyin Ayşe gilamçası üzerinin şey, gaming firması Ajdar. Koy koyalık. İkincisi ki klavatura. Просто resmi çiroyluydu. Gilamçamız çıkıp gitti. Şak çıkak koyalık çıkmasını kıyım. Şak koyalık. Yana bittasi naushniklar, quloqchinlar sog'lida tursin. Yana bittasi gaming mishkasi. Xullas. Bu katta karobkasi. Hoqa, o'tib yuboramiz. Bukunga kutsi piyosumnida. Yaxshi tushdi, divan tushdi. Xo'sh, birinchi navbatda birinchi ochgan narsamiz. Birinchi navbatda. Gilamchasi kengligi, endi razmeriga lilinka yo'qligi tufayli uncha yaxshi razmerni aniq bilolmayman. Sifati yaxshi. Birinchi X7 gaming mishkalari bunday ko'rsatib, bunday kameraga yaqinlashtirib ko'rsak mana. Sizlar bilan birgalikda ochamiz. Bunday ochiladi. Ochamiz deb yirtib qo'ymaylik. Bu narxini to'rttasi birda hammasi bir korobka. Narxini video davomida aytib o'tib ketaman. Hozir to'liq obzorni ko'raveraylik. Buni ham ochilsin. Bu korobkasi. Yana o'tib chiqib, sekingina qo'yaman. Mana videoda ko'rganman. Mana korobkasi. Xullas. Hayzilla korobka ishlar. Mana kattaligini qaranglar, mana qo'l ishlashdi. Asosan 2ta, 1ta, 2ta, 3ta, 4ta va balonchasi bilan 5ta vazifa bitta mishkada. Katta, o'zingizni qo'lingiz kichkin emas. Mana xullas. Bu ham yonadi RGB. Mana tagida o'zining firmasi ham bor. Ajda. Hozir buni hammasini birdaniga qanday yonishini ko'rsatamiz. Endigi navbat
Мау ішінгі дейміз, ге? Таран. Коробка айда. Ну, коробка, бүнче коробка. Сәкен. Оламыз. Өзінің фирмалары бұр. Көк рәңді. Көк рәңді үнче менге ёқма дейл, лейхе. Чедесе бөләді, өзір. Мәне. Өзінің микрофоны ең бұр. Кен өз бітті тақып бұр. Мәніштірішті. Дұққат-дұққат. 11-чи рейс аэропорты, Лондон аэропортыға қонышқа рұқсат сөрейді деп, кәпірішіңіз ең мүмкін. Мұны поставкасы 3 тәлі. Хам ноутбукы кетті деген, кейін 2 тәлі шынуры бор, яны біттасы микрофон үшін, екіншісі наушникті өз үшін. Телефон кейін ұлап ішіләтсе бөлады, беймон ол, жүдейім яқшы. Өз бұндайым. Әтібор берейм, мәне екті әтрофыды йона деген ERGB. Бұны ем азыр ұрданыға текшіріп әбдір беріп. Құлас, әштіп көрдік, сұфаты яқшы. Кейін, бұларды минус тарафларыны ем, плюс тарафларыны ем әйтіп өтік етіміз. Лекін, нархыға яраша албатты. Бұны нархы, опши, 400 мін, яны 40 долларға. 40 dollardan arzonroq 400 mingga oldik. Do'kondan. Samarqand do'konlaridan Samsung Center'dan. Mana mexaniski korpuskiga. Shunday qilib o'tib yuray. E'tibor bersangiz, mana o'rta tizimning joylari bu yonish, ya'ni yonish uchun. Оғыз не іште. Вообще кайф қоғырасыз. Болады. Мұл қатта компьютер үшін мөжеленген, енді түрттасы бірді. Қазір менде қатта компьютер үйоқ, яғни дамашының компьютер үйоқ. Ноутбукі ұлап, текшіріп көріңіз. Енді... Бұақы әке! Бұқ әке! Айзулы әке! Үзір-үзір, бұқы деп па. Айзулы әке, тайор тұрың, сөйетті өчірасыз, RGB-лар йонады. Сізлар қым тайор мұсыз, дем ма әке, видео ролігіміз RGB, яны. Вай, өпші көрініш кейгі. Кеттік. Айзулы әке, өчірің сөйетті. Е, шын ма йонмады көр? Әнді йонды. Вау. Мана бірінші наушнигімізді RGB йонышы. Екіншісі, маңын қарайынлар, шығыншығын. Хатто ке бренд босылгені ем, йонып тұрыпты. Атрофы екі йон томоны, бір томоны йонды. Арқыл светті йон япты. Маңын, кейін, клавиатураның йонышын қарайын. Супер орын, яна төлік абзорымыз берамыз. Өлі әбінші сөм, қорамғыда өзім көрімі әппа. Бағат. Қандай, менге вапше йоқты, біле әткік. Компьютерім қаттарық ойын көтермегенлігі үшін, бұмаса өйін-өйін әпсізілерге абзор қып берәрдім. Оны өчірсегім бөләді, клавиат өрені. Лекен бішкені, сүшқоншаны, сүшқонша құлоқчынларды өчір олмадым. Доғырысы мәне. Көріне әпті, мен өзі ең бошылап көр олмай қында құлас. Анды, оп, көрісті есілерге. Анды, арқылды рәңгілерді қызыл. Бошқы-бошқы рәңгілерді алмашып тұраркен. Мәне көк бөлді, бұнысы авал қызыл еді. Шыне рәңгілерді өзгәріп тұрар. Өчәді, ёнады. Өтшеді, йонады. Арқыл, арқыл бөліш керек көу, арқыл йоныш керек. Ха, топтым. Мана, мана. Мана. Пасайы. Оны, пасайы. Йоны. Құлас, RGB-сіге
gap yok. Yani yanlışını karayın. Böyle yiyeyim kele yap diyor bunu yiyip bulmayıp da. Plus. Gap yok vabşey. Bah!